Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегіде алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Кәрім Мәсімов Қарағанды облысындағы кәсіпорын басшыларына жұмысшылар санын сақтап, қысқартуға жол бермеуді тапсырды. Сондай-ақ премьер-министр компанияларды импортты алмастыру үшін өндірілетін тауарлар желісін арттырудағы өз мүмкіндіктерін қайта қарауға шақырды. Жаппай сатылып жатқан бақша өнімдері адам денсаулығына қаншалықты қауіпті? Тамыз айына жетпей нитратпен пісіп жетілген көкөністерді тұтынудың соңы неге әкеліп соқтырады? Что на этой нам стороне покажет? Бүгін байланыс және ақпарат қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күн қарсаңында жылдағы дәстүрге сай облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығы табысталды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Кәрім Мәсімов Қарағанды облысына жұмыс сапары аясында тау-кен металлургия саласындағы мәселелер бойынша кеңес өткізді. Үкімет басшысы тау-кен металлургия кәсіпорындарын жұмыс орындарын сақтауға және импорт алмастырумен белсенді айналысуға шақырды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қарағанды облысына жұмыс сапары барысында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Кәрім Мәсімов ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамында болып, нөмір 2-ші домна пешінде шойының балқытылу үрдісімен танысты. Кәсіпорын қызметкерлері 2012 жылы қайта жаңғыртудан соң іске қосылған домна пешінің жұмысы жайлы айтып берді. Айта кетейік, нөмір 2-ші домна пешін реконструкциялау туралы шешім 2009 жылдың соңында қабылданған. Бұл Қазақстанның индустриалды-инновациялық даму бағдарламасына енгізілген ArcelorMittal Теміртау кәсіпорының ең ауқымды әрі ең қымбат инвестициялық жобаларының бірі. Екінші домна пешін қайта қалпына келтіруге 109 миллион доллар жұмсалған. Оның реконструкциялаудан кейінгі жобалық қуаттылығы жылына 1,3 миллион тонна балқыған шойын өніміне дейін артты. Зауытты аралап шыққан үкімет басшысы жұмыс сапарының соңында ведомстволық және басшылық өкілдерінің қатысуымен жиын өткізді. Ол ең алдымен алпауыт кәсіпорындарға жұмысшыларды қысқартпауды тапсырды. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамет Әбдібековтің мәліметінше, аймақта жұмысшыларды қысқарту жағынан ArcelorMittal Теміртау көш бастап тұр. Компания соңғы 5 жылда 8000 металлургті жұмыстан шығарған. Салдарынан кәсіпорында жұмысшылар тапшы. Әрі жұмыскерлер арасында әлеуметтік қайшылықтар белең алуда. Онымен қоса биыл өндіріске инвестиция тарту бұрынғы жылдар 2,5 есеге азайыпты. Металға сұраныстың төмендеуін алға тартқан компания билік тарапынан жасалған ескертулерге құлақ аспай отыр. Инспекция по труду это подтверждает. Мұны еңбек инспекциясы да растайды. Бұл үдері сақталуда. Штат санын қысқаруынан еңбек қарқындылығы артып, бұл қауіпсіздіктен көрініс табуда. Бұдан басқа ұжымда әлеуметтік шиеленіс тудыруда. Кәрім Мәсімов аймақ басшысының шағымын тыңдап, мәселе үкімет отырысында талқыланып шешілетінін айтты. Бұдан бөлек кәсіпорындармен қатар мемлекеттік органдардың назарын талап ететін мәселелер де күн тәртібінде тұр. Үкімет басшысының айтуынша, бұл мәселеде көп нәрсе компаниялардың өзіне байланысты. Олар өз ұжымдарының алдында жауапкершілікті өткір сезінулері тиіс. Осыған байланысты жауапты кәсіпорындарға жұмыс орындарын сақтау және арттыру бойынша қолдан келген барлық шараны қолдану қажеттігі атап көрсетілді. Сіздердің кәсіпорындарыңызда көптеген тұрғындар жұмыс жасайды. Шағын және орта бизнесте компанияның тұрақты жұмысына тәуелді. Сондықтан экономикалық қиындықтарға қарамастан жұмыс орындарын сақтап қалуға тиіссіздер. Бұдан өзге кездесу барысында премьер-министр компанияларды импортты алмастыру үшін өндірілетін тауарлар желісін арттырудағы өз мүмкіндіктерін қайта қарауға шақырды. Меруерт Толкиева, Олжас Ғаббасов, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сібір жарасын жұқтырған ауыл тұрғындарын қабылдамаған қалалық аурухана дәрігерлерінің ісіне байланысты республикалық тәуелсіз комиссия құрылды. Аталмыш комиссия қалалық аурухана мен Еркіндік ауылында тексеру жұмыстарын бастап кетті. Оның нәтижесі 2 аптаның ішінде шығады деп күтілуде. Комиссия жұмысының барысында қаралушылар жайлы барлық ақпарат көтерілетін болады. Еліміздің бас дәрігері тәуелсіз комиссияның жұмысынан кейін кімнің қателік жіберген анықталатынын айтады. Денсаулық сақтау министрі жергілікті ауыл тұрғындарын басқа аймаққа көшіру жұмыстарының болмайтынын нақтылап айтты. Қазіргі таңда дәрігерлер ауыл тұрғындарына уақытылы көмек көрсетіп жатыр. Нәтижесінде 9 адамның екеуі сауығып шыққан, қалғандарының да аяққа тұрып келуіне барлық жағдай жасалуда. Премьер-министр тапсырма берді, ауыл шаруашылығы министрлігіне сол скотомогильниктердің жанының бәріне қажетті
обеззараживание жасау жүзінде, дезинфекция жасау жүзінде, және оның шығармалын жүзінде қазір материалдардан барлығын көрсетіп жатыр. Сол мәселелердің барлығы, егер де өз орында, өз уақытында орындалатын болса, ол жерде азаматтар тұра беруіне болады. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, бірінші Қарағанды арнасымен бірге болыңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Ғаламтор желісінде ауыз суда тірі құр жүрген бейне жазба пайда болды. Өзі туралы ақпарат қалдырмаған видео авторы қаламыздың оңтүстік шығыс ықшам ауданындағы пәтердің су құбырынан тіршілік нәрімен қатар жәндікте ағып шыққандығын жазған. Аталмыш бейне жазба тұрғындарды дүрліктіріп, пікір қалдырғандардың көбі ауыз су ішуден күдіктенетіндіктерін жазған. Ал Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері аталмыш бейне жазбаның жалған ақпарат екендігін айтады. Жазбаның авторы өзінің аты жөнін құпия етіп қалдырғандықтан нақты қай үйдің су құбыры екені анықталмай отыр. Олай болса, құрттар суға түрлі жолмен түсуі мүмкін. Оқиғаның Қарағанды қаласында орын алғандығы да нақты емес. Компания өкілдері қала тұрғындарынан аталмыш факт бойынша шынайы шағымдар туындап жатса, су беруші мекемеге хабарласуды сұрайды. Тұрғындардың тарапынан түскен арыз шағымдарды күнделікті тексеріп отырамыз. Мұндай жағдай осыған дейін болған емес. Біздің мамандарымыз тәулік бойы ауыз судың сапасын бақылауда ұстайды. Күнде 2 сағат сайын қаланың әр бөлігінен зертхана мамандары ауыз суды тексеріп отырады. Қарағандыда дүкен сөрелерімен, ашық алаңдарда сатылатын көкөністермен жемістерді санитарлық дәрігерлер тексерістен өткіземе? Дәл осы сауал бойынша біз сауда нүктелерінің әкімшілігімен байланысқа шықтық. Тамылжыған тамызды тоспай, жаздың алғашқы айында сатылымға шығатын таңсық жеміс-жидектердің адам ағзасына зияны қаншалықты. Бұл мәселенің қалай алдын алуға болатынын тілшіміз зерттеп білді. Я уже предыдущий КамАЗ продаю, пока нету. Откуда возите? Шымкент, Чардара. Қарағанды қаласындағы ең үлкен базар қызу тірліктің қайнаған ортасы. Дәл осы сауда орындарына қарбыз тиелген үлкен жүк көліктері қалаға жан жақтан ағылады. Үлкен көліктердегі сатылып жатқан көкеністер әпсәтте ақ таразының басына тартылып үлгереді. Сыртқы пішіндеріне қарап тұрып тіпті тамсануға болады, себебі сыртқы көріністері әдемі, толық піскендей көрінеді. Ал сатушылар болса, оларда ешқандай да нитрат жоқ деп азарда безер болады. Берут свет все. Нитраты есть? Нет. Какие могут нитраты? Есть справка, все. Наталья Топпасина базардағы барлық жемістер мен көкеністерді күнде таңертеңгілік қарап шығып, сынама алады. Айтуынша тексеріс өте қатал. Бір ғана қарбыздың өзі 6 рет тексеруден өткізіледі екен. Егер де көкеніс құрамындағы нитрат мөлшері белгілі бір деңгейден асып кеткендігін көрсетсе, онда өнімді міндетті түрде зертханаға жібереді. Сапасыз тауар туралы ақпаратты тұтынушылар құқығын қорғайтын департамент пен базар әкімшілігіне де арнайы жолдайды. Ал нитрат тұнған жеміс сатылым сөресінен алынып тасталынады, дейді мамандар. Санитарлық дәрігердің бұл сөзін зерттеу орталығының басшылығы да растап отыр. Санитарный врач проверяет наличие. Көкөністер мен жемістерді тексеру барысында санитарлық дәрігерлер міндетті түрде сатуға рұқсат етілген көкөністер қағазында тексереді. Ең бірінші фитосанитарлық төлқұжат, өнім сапасының жоғары екендігін дәлелдейтін декларация және тауарға кімнің жауапты екені, оның санитарлық құжаты да назардан тыс қалмайды. Тіпті құжаттардың барлығы түгел болған жағдайда да біз көкөністерді тексерістен өткіземіз. Себебі бұдан адам денсаулығына зиян тиюі мүмкін. Ал химикат тым көп мөлшерде қосылған қарбыздардан уланып қалған жағдайда не істеу керек? Облыстық жұқпалы аурухана бөлімінің меңгерушісі Ботагөз Жантақпаеваның айтуынша, биылғы жылы жемістер мен көкеністерден уланған адамдар саны былтырғыға қарағанда азайған. Ең бірінші кезекте жеке гигиенаның сақтала бермейтіндігі улану қаупының басты себебі болып отыр. Санитарлық гигиеналық жағдайлардың бәрін ұстанып, қолды жуып, арбыз қауындағы дәнді дақылдардың бәрін жуып, барып қолданған дұрыс.
солкезде, жедельшектик инфекциялык аурулармен аурмалы мүмкүндүктөрүн жогорулайды. Алайда карбызды үй жагдайында да тексерүүгө болот. Бул үчүн аны ортосунан экиге бөлүп, кичине бир бөлүгүн сууга салуу кажет. Эгерде суу кызгылтым түскө боялса, онда сатып алган карбызыңыздагы нитраттар мөлчөрү өтө көп, жеүгө кауптуу деген сөз. Сондай-ак тургундар арнай нитрат тесттер куралы аркылуу да карбыз курамын тексере алат. Дегенмен де дарыгерлер сабыр сактап тамыз айында гана сатылымга чыгарылатын отандык өнүмдөрдү сатып алуу кажеттилигин айтат. Қазіргі кезде біздің енді осы жұқпалы аурулар ауруханасына осы бау-бақшалық дақылдардан ауырып келген адамдардың саны былтырғыдан аса көп емес. Бірақ та мен осы халқымызға айтқым келеді, қазіргі кезде ол арбыз, қауын деген сияқты өнімдерді жеу әлі ертерек, өйткені тамыз айында олар жақсы өніп, пісіп шығатын негізгі мезгілі тамыз айы. Ешбір химикатсыз және нитратсыз пісіп жетілген қарбыз үлкен әрі жеңіл болады. Қарбызды сүйіп жейтіндер оны сатып алар кезде өздерін жетексеріп, сыртынан шертіп те жатады. Қарбыз кіндігіндегі құрғақ тамыр мен сарадақ жемістің пісіп жетілгендігінің бір айғағы. Қоймаларда сақталған және сатылымға түскен барлық өнімдер қойылған тақтайшалар жерден 20 сантиметр биіктікте тұруы қажет. Егер де тауарлар жерде жататын болса, онда бұл санитарлық нормалардың бұзылғандығын көрсетеді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін байланыс және ақпарат қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күн қарсаңында жылдағы дәстүрге сай облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығы табысталды. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері 10 аталым бойынша марапатталды. Кімнің үздік атанғанын салтанатты шараға қатысып қайтқан тілшіміз білді. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің құрметіне әдеттегідей жарқын әрі кең көлемде салтанатты жиын ұйымдастырылды. Облысымыздағы аталмыш сала мамандарының басын қосқан кешті журналистиканың тәжірибелі майталмандары Айгүл Мүкей мен Аслан Иса жүргізді. Жылына бір мәрте табысталатын облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығына биыл 130-ға жуық үміткерден өтініш келіп түскен. Лауреаттар мен номинанттарды арнайы құрылған комиссия іріктеді. Мерекелік жиында сөз алған облыс әкімі 4-ші билік өкілдерін кәсіби мерекелерімен құттықтады. Нұрмұхамбет Әбдібеков қарапайым тұрғындардың мәселелері мен аймағымыздағы өзекті түйткілдердің шешілуіне журналистер қаламының тигізген үлесі зор екендігін атап өтті. Осындай игі мақсатты көздеген журналистер қауымының өткір мақалалары, көкейкесті телехабарлары жергілікті билік органдарында көп жағдайда дұрыс шешім қабылдауға септігін тигізіп жатады. Мен де жұмыс кестесін тығыз болуына қарамастан өзекті материалдарды, салмақты сюжеттерді және интернет материалдарын назардан тыс қалдырмаймын күнделікте. Бүгінгі таңда облысымызда 190-ға жуық бұқаралық ақпарат құралы жұмыс жасайды. Өз саласында ерекше көзге түскендері бүгін 10 аталым бойынша марапатталды. Олардың қатарында журналистика саласының ардагерлері мен еңбек жолын енді бастап келе жатқан жастар. Тілшілермен бөлек ақпараттың халыққа жету жолында жұмыс жасайтын таспагерлер, үйлестірушілер де назардан тыс қалмады. Лауреаттар алтын сұңқармен қатар 150 мың теңге көлеміндегі сыйақымен де марапатталды. Ал Қарағанды журналистикасының дамуына үлес қосқаны үшін облыс әкімінің арнайы сыйлығын биыл ақын журналист Серік Ақсұңқар иеленді. Премия «Алтын сұңқар 2016» премия Акима Карагандинской области. Сыйлықтың құны 1 миллион теңге. Мына облыс әкімінің сыйлығын алып қуанып отырмыз. Негізі қазақ журналистикасы қазір қай елдің журналистикасы болсын кем емес. Бұл күндердің күні мұның 4-ші билікке келетін кезі болады. Қазірдің өзінде біздің мемлекетіміз қазақ журналистикасына, ұлттық журналистикаға жасап жатқан ретибат құрметтері ерекше. Біз оны бағалаймыз, сондықтан еңбек ете береміз деп ойлаймын. Бұл күні бұқаралық ақпарат өкілдерімен қатар байланыс пен пошта қызметкерлерінің жұмысы да аталып өтілді. Салтанатты жиын барысында қарағандылық және отандық эстрада жұлдыздары өнер көрсетіп, жиналғандарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Тақырып жалғастырайық. Журналистердің күні қарбалас пен күрделі жұмыс уақытмен өтеді. Бұл мамандық түрлі сынақ пен қызықтан құралады. Күрделі жағдайда өз-өзіңді қолға алып, қолыңдағы микрофонды нығыстау, дауысыңның нақты шығуы, қала тұрғындарының шабылуы мен шенеуніктердің қыспағына төтеп беру бұқаралық ақпарат құралдарының басты қызметі. Бүгін қиын да қызықты мамандықтың иелері журналистердің мерекесі. Сол себепті де сіздерді бірінші Қарағанды арнасының ішкі өмірімен аз кем таныстыруды жөн көрдік. Жаңалықтар редакциясында тыныштық тек таңертең ерте жұмыс алдында ғана болады. Осы уақыт аралығында ғана тілшілерге өз ара әңгімелесіп, хал жағдай білу мүмкіндігі бар. Одан кейін қызу жұмыс, қарбалас тіршілік басталады. Шахарымызда болып жатқан оқиғалар, қала тұрғындарының өзекті мәселелері бәрі-бәрі журналистердің назарынан тыс қалған емес. Журналист болу мамандық емес, өмір сүру салты. Мәселен, арнамыздың бас редакторы Алмас Мұсабековтің негізгі мамандығы мұғалім, алайда жүрек қалауы менен телеарнаға келіп, ақпарат әлемінде қызмет етуде. Мен телевидениеға мектептен келдім, мен өз мектепте ұстазды қызмет атқардым, бірақ түсінгенім, журналист болу ол белгілі бір мамандық емес, ол өмір сүру салты. Яғни журналист, жақсы журналист болу үшін алдымен осы мамандықты жантанымен сүйуін керек, және де үнемі ізденіске, үнемі өз біліктілігінде жетілдіріп отыруға, үнемі білінаға, жана білім қабылдауға дайын болуын керек. Көгілдір экран арқылы көпшілікке көрінетін журналистерді қала тұрғындары жақсы таниды. Алайда кадрдан тыс жүріп, жаңалықтардың сәтті эфирге шығуына септік тигізетін оператор, дыбыс режиссері, монтаждаушы мен жүргізушілердің де еңбегін атап өткен жөн. Жаңалықтар топтамасы үлкен команда жұмысының айнасы, ал бұл команданы өзісінің маманы Мақатов Ержан Жәнібекұлы басқарады. В этот раз я воспользуюсь своим служебным положением. Өзімнің қызметтік лауазымымды пайдалана отырып, бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымын кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Ең бастысы денсаулықпен шабыт тілеймін. Бастысы еліміз бен отбасыларыңызға тұрақтылық пен тыныштық тілеймін. Жаңалықтардан бөлек бірінші Қарағанды арнасында түрлі телебағдарламалар бар. Бағыт бағдарламасының жүргізушісі Гүлнұр Жәкен түрлі саланың мамандарымен түрлі бағытта сұхбат құрады. Ал ақпараттық қызықты «Давай попробуем»-ның жүргізушісі Назгүл Тәліпова әр бағдарламасында сән саласы мен аймағымыздың танымал тұлғалары жайлы сөз қозғайды. Дабыл бағдарламасының жүргізушісі Жазира Есенхан болса, мемлекеттік тілдің мәртебесі үшін күресіп, аймағымызда қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту жұмыстарына өз үлесін қосып жүр. Сонымен қатар жаңағы кез келген әкімдіктегі жиналыстарды сынғаламыз, шенеуліктер тарапынан да бізге қоңырау шалып, бағдарламадан алып тастауымызды алып өтініп жататын кездер болады. Бірақ осы қоңыраулардың барлығын қабылдай беретін болсақ, онда бағдарлама өзінің деңгейін жоғалтады. Яғни менің бағдарлама дайындау барысында тап болатын қиындықтарым осындай. Телеарнаның барлық қымқуат тіршілігімен бір сюжетте таныстыруы мүмкін емес. Бастысы бірінші арнамен бірге болыңыздар. Қызықты ақпараттар мен өзекті тақырыптағы жаңалықтар біздің арнамызда. Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспанов, Арман Нардаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында облыстық ішкі істер департаментінің шежіресі қызмет бабында ерен ерлік көрсете білген жандарға толы. Отан алдындағы борышын абыроймен атқарған тәртіп сақшыларын құрметтеу мақсатында әріптестерімен департамент басшылығы арнайы кеш ұйымдастырды. Бейбіт күннің батырлары кімдер? Антқа адал, сертке берік жандармен арнамыздың тілшісі танысып қайтты. Полиция майоры Дәурен Қасымжанұлы жаңа Майқұдық полиция бөлімінің жергілікті учаскелік инспекторы. Ішкі істер органдарында қызмет атқарып жүргеніне 20 жылдан аса уақыт өткен. Ағымдағы жылдың наурызында тілсіз жаудан бір отбасының төрт бірдей баласын құтқарып қалды. Өзі де көп балалы әке болғандықтан бүлдіршіндерді ажалдан құтқаруға ойланбастан ұмтылған. Алайда тәртіп сақшысы өз ісін ерлік деп санамайды. Балаларды құтқаруын мақсатымыз соғын кіріп, жедел алып шығып, өйткені өрт сөндіру қызметін тосуға уақыт болған жоқ жерде. Оны кішкене кешіккенде есептен балалардың айырылып қалуға болатын мүмкіндік болды. Дәуреннің анасы баласының ерлік жасағанын естігенде қуаныштан көзіне жас алған. Гүлзия Алтаева ішкі істер саласында қызмет ету Дәуреннің бала күнінен арман екендігін айтады. Балаларды
арышылап алдым дегенде, жыладым менді, құлнымай сұ жерді, өртке бірдемеге шалынып кетсең, сөбетте жанып кетсең, біз сені қайдан табу жетіп деп, одан кейін есімді жинағанан кейін жарайды, өзің отанға деген борышым, өзің жас кезімнен тілеген, жетем деген мақсатыңа жеттің, енді отанды қорғай бер. Жиын барысында өз ісін ерлікпен атқара білген ішкі істер органдарының қызметкерлері алғыс хаттармен марапатталды. Шара соңы әрі қарай мерекелік концертке ұласты. Асыл Қайыр қызы Арман Нардаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. 42-06-49 бұл біздің редакциямыздың байланыс телефоны. Егер қандай да қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, хабарласып бөлісуге болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Назарларыңызға рахмет. Эфирде тек жағымды жаңалықтармен жүздесейік.